Павлодарда сыбайлас жемқорлыққа жол берген мемлекеттік кірістер департаментінің жоғары лауазымды қызметкерлеріне қатысты сот отырысы басталды. Естеріңізге сала кетейік, олар 100 000 ақш доллары көлемінде пара алды деген күдікке ілігіп, өткен жылдың қыркүйек айында ұсталған болатын. Қызметтік кабинеттері мен пәтерлерін тінту барысында 160 000 доллар, 10 миллион 500 000 теңге және Швейцарияда жасалған 9 қымбат сағат табылды. Күдіктілерді ұстауға елордадан ұлттық бюроның арнайы жедел топ жіберілді. Қылмыстық деректі анықтауға екі бастұздық белгілі кәсіпкер, жеке банк пен бірнеше көмір кеніштерінің иесі Тасболат Абғожиновтың арызы сеп болған. Яғни істі болған үшеу салық органдарына 1 миллиард теңгеден астам қарызы болған бизнесменді пара беруге мәжбүрлеген. Бүгін осы іске қатысы бар куәгерлерден жауап алынды. Бастапқыда қамауға алынған күдіктілер қазіргі уақытта кепілге ақша қалдырып, үйлеріне шығарылғаны белгілі болды. Сот процесі жалғасып жатыр.